Қазақстаннан бөлек әлемнің 11 елінде дауыс беру басталды. Онда қанша учаске жұмыс істеп тұр, қанша отандасымыз дауыс бермек. Орталық сайлау комиссиясынан әріптесім Досжан Маратұлы тағы тікелей эфирге шығып, ақпарат беруге әзір. Досжан, сіз эфирдесіз. Рахмет, әріптес. Біраз бұрын орталық сайлау комиссиясындағы алғашқы брифинг аяқталды. Комиссия мүшесі Константин Петровтың айтуынша, Жапония, Сингапур, Малайзия, Ресей, Қырғызстан секілді 11 елде дауыс беру жүріп жатыр. Ондағы 12 сайлау учаскесінде 4000-дай отандасымыз дауыс бермек, ал өзге елдердегі сайлау учаскелері уақыт айырмашылығына байланысты кезек-кезек ашыла береді. Жалпы 53 елде 68 сайлау учаскесі бары белгілі. Онда шетелде оқитын, жұмыс істейтін, сонда тұратын отандастарымыз өз таңдауын жасамақ. Сондай-ақ еліміздің батысындағы 5 өңірде де дауыс беру басталды. Сондықтан еліміздегі 10 мыңнан астам сайлау учаскесі толық жұмыс істеп тұр. Ал осында қазір кезекті брифинг басталғалы жатыр. Ол жайлы алдағы шығарылымда баяндаймын. Студия. Рахмет, Досжан.